Құрылыс жүргізілсе, азаматтардың әрлі-берлі жүруімен көлік қатынасына нұқсан келтірмеуі тиіс. Қошқараты маңы абаттандырылды, бірақ тазалығы мүшкіл. Оның керін Бадам өзені де қауып отыр. Дендра саябақта қырағы назарда. Шымшаһардың бірнеше жерін аралап шыққан облыс әкімі осы және өзге де түйткілдерге мән берді. Алдымен облыс әкімі Қапал Батыр көшесінде көпірді қайта құру жұмысымен танысты. Береке серіктестігі бекітілген кестеге сай жұмыс істеуде. Осыған көз жеткізген өңір басшысы енді бұл маңдағы халықтың ауыз су жол сынды тіршілік түйткілдерін шешу қажет деді. Қалалық әкімдікке Шымкенттің арнайы паспортын түзіп, оған осыларды енгізіп қоюды қадап тапсырды. Құны 1 миллиард 159 миллион теңгені құрайтын көпір құрылысы келер жылдың шілде айында аяқталуы тиіс. Төмен жүріп төңірекке үңілген әкім Қошқарата маңын сынға алды. Тынығуға лайықты жағдай жасалды. Бірақ тазалық жағы оңбай тұр. Қоғамдық тәртіпті күшейту үшін қосымша бейне бақылау құрылғылары орнатылып полиция бекеті ашылатын болды. Азаматтар айылын жияр. Ал Гагарин көшесіндегі 112 үйдің тұрғындары инвесторлар табыла кетсе апатты баспанадан бас сауғалар. Әкім бірінші һәм екінші жол мемлекет тарапынан да қарды қарастыруды жауаптыларға тапсырды. Бадам өзенінің бойды ерекше күтімді қажет етеді. Оны да бақылау қажет. Ал лайықты орнын таппай келген Әл-Фараби баба ескерткішін орналастыру бойынша эскиздік жоба жасау жауаптыларға жүктелді. Мерзімі де белгілі. Сапар барысында өңір басшысы Шымкенттегі бірнеше көшеде жүріп жатқан қайта құру жұмыстарын да көріп шықты. Орын алған кемшіліктер бойынша жауапты тұлғаларға тапсырма берілді. Бақылау талдау шараларын барынша күшейтуді тапсырды. Ал дендрологиялық саябаққа аялдағанда демалыс орнының бүгінгі жағдайы мен ондағы су айдынына жіберілген шабақтарды күтіп баптау жайын көтерді. Шаһардың тынымсыз тірлігінен бір сәт қол үзіп дендра саябаққа қарай ағылатын тынығушыларға сапалы қызмет көрсетуді жауапты мамандарға жүктеді. Жоспар қайта қаралды, жаңа міндеттер де белгіленді. Ал зообақ болса, тек жануарлар әлемін танып тамашалайтын орын емес. Жас жеткіншектерді қоршаған ортаға жанашырлықпен қарауды үйрететін тәрбие құралына айналуы тиіс. Нысанды қайта құру жұмыстарының жоба жоспарымен танысқан Асқар Мырзахметов сапар соңында қала аумағындағы жоспарланған жұмыстардың сапасын бақылауды күшейту керектігін қадап тапсырды. Салалық басқарма жетекшілері мен қала әкімдігіне алда атқаратын бірқатар нақтылы шараларды айқындап берді.